Армысыздар, қымбатты көрермен, эфирде спорт ревью. Белградта күрес түрлерінен әлем чемпионаты жалауын желбіретті. Әлемдік бәсекеде қазақстандық палуандар да өнер көрсетуде. Жарыстың алғашқы екі күнінде жеті салмақ дәрежесінде кілемге шыққан қазақстандық грек-рим күрес шеберлері әзірге медальдан құралақан. Күрес жанкүйерлері әлем чемпионатын Қазспорт телеарнасынан тікелей эфирде тамашалай алады. Ал кадр сыртындағы атмосфера жайлы Сербияда жүрген тілшіміз Индира Бектенова айтып береді. Дайындық кешенде спортшылардың қарасы қалды. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген 794 палуан жанкүйерлер сенімін ақтау үшін барын салып кілемге шығар алдындағы соңғы жаттығуларын өткізуде. Қазақстан құрамасына келетін болсақ, бапкерлерден бөлек команданың массажист-физиотерапевті Бағлан Қалибеков палуандардың басы қасында. Сырт көзге көрінбейтін жұмысты атқаратын маман спортшылардың кездесулерге тас түйін дайын болғанын қадағалайды. Токио олимпиадасына дейін білікті маман дзюдо құрамасымен жұмыс істеген айта кеткен жөн. Жарыс барысында жұмыс тоқтамайды. Біз бұл спортшылар азан сағат 7-ден бастап тұрғаннан бастап қасында боламыз біз. Енді салмақ қуатындары бар. Оған дейін де созылатыны бар. Бұл айтқанда әрдайым қасындамыз біз. Аяқ қолдар қатады. Ең бірінші жаңағындай, олар көп ауыр көтеретін болғаннан кейін, көп белмен жұмыс істейтін болғаннан кейін, белдегі нерв жолдар қысылады, аяққа баратын. Солар сол қысылған кезде мына бұлшықеттердің бәрі, жамбас бұлшықеті барлығы қысылған кезде мына аяқ өте қатып қалады. Аяқта қимылда өте аз болады. Күніне үш спортты, төртеу арқылы келе береді балдар. Өйткені барлығы спорт жарысқа келгеннен кейін біреу ертерек дайындалады. Барлығын қолымыздан келгенше көмектесуге тырысамыз. Спортшыларға. Әлем чемпионаты аясында грек-рим күрес шеберлері жарысты аяқтағаннан кейін нәзік жандылар өз бәсекелерін бастамақ. Әйелдер күресінен Қазақстан құрамасы Белградқа ұшып келіп, 10 салмақ дәрежесінде ел сенімін ақтауға дайын. Индира Бектенова, арнайы спорт ревью бағдарламасы үшін Белградтан. Төрт ойын, төрт жеңіліс. Динамо Минск, СКА, Витязь, Сочи. Құрлықты хоккей лигасының жаңа маусымдағы Барыстың алғашқа қарсыластары. Барысқа маусымдағы бірінші жеңісіне қол жеткізу үшін не жетпет? Әріптесім Әсем Таңатар талдап көрді. Барыстың Динамо Минскпен болған маусым ашар ойыны туралы өткен аптада айтқан болатынбыз. Минскте буллиттер сериясында жеңіліс тапқаннан кейін Барыс Санкт-Петербургке аттанды. Екінші кезеңнің орта тұсында ойын есебін жергілікті команда капитаны Дмитрий Яшкин ашты. Одан соң сан басымдығы кезінде СКА хоккейшісі Александр Волков қақпаның жақын бұрышын дәл көздеп, таблодағы көрсеткішті 2-0-ге жеткізді. Ойынның екінші бөлігінің аяқталуына 25 секунд қалғанда Линдон Вей жеке шеберлігінің арқасында есеп айырмасын қысқартты. Үшінші периодта Барыс қанша тырысқанымен таразы басын теңестіре алмады. Қақпашына алтыншы ойыншыға алмастырған сәтте Александр Волков дубль жасады. Қорытынды есеп 3-1. Сырт алаңдағы келесі матч Витязьбен болды. Барыс бірінші кезеңнің жартысын дерлік сан басымдығында өткізді. Алайда нәтижелі соққы болған жоқ. Бірінші кезеңнің аяқталуына санаулы сәт қалғанда Скотт Уисон Байеркен қорғаған қақпаны кілтін тапты. Екінші период нәтижелі соққысыз өтті. Ал үшінші кезеңде Витязь хоккейшілері Барыс қақпасына 4-1-де шайба соқты. Шайба авторлары Степан Старков, Владислав Кара, Джереми Рой, Кирилл Рассказов. Есеп 4-0 болған кезде Андрей Скабелка Байеркенді шутып қалмастырды. Десе де, ол да командаға серпіліс берген жоқ. Осылайша Барыс үшінші рет қатарынан жеңіліс тапты. Екі кезең қорытындысында 14 минут сан басындығы болды, бірақ әлсіз ойын көрсеттік. Витязьге қауіпті шабуылдар жасаған жоқпыз деуге болады. Сочимен болған ойыннан жанкүйерлер жеңіс күткен, үміт ақталардай болып көрінді. Өйткені Барыс жаңа маусымда есепті бірінші рет өзі ашты. Оған 10-ақ секунд қажет болды. Михайлистен пас алған Савицкий нәтижелі соққының авторы атанды. Кейін Барыстың кем құрамдағы ойыны кезінде Артур Тинулин есепті теңестірді. Арада 30 секунд өткенде Никита Феоктистов Барыс қорғаушысы Мищенконың қатесін қолдана білді. Ойынның алғашқы бөлігінің соңына дейін Сочи есепті 3-1 қылды. Үшінші шайбаны соққан Артем Никитов
Николаев. Екінші кезеңде Барыс ойынды қайтадан өз қолын алып есепті теңестірді. Кирилл Савицкий дубль автор атанды, ал Энтони Луис құрлықты хоккей лигасындағы бірінші шайбасын салды. Үшінші период басталысымен-ақ Сочи хоккейшілері біздің қақпаны үш рет дәл көздеді. Алдымен Шутов, кейіннен Бояркин қорғаған қақпаға гол салған Сочи ойыншылары Егор Бабенко, Артур Тинулин мен Кирилл Петков. Матчтың соңғы 17 минуты Барыстың шабуылымен өтті, бірақ барлығы нәтижесіз. Құрлықты хоккей лигасының 15-ші маусымындағы Барыстың алғашқы 4 ойыны осылай өрбіді. Өткен аптада футболдан Олимпиад Қазақстан чемпионатының 19-шы тур ойындары өтті. Қауіпті аймақта тұрған Ақжайық өз алаңында қарағандылық Шахтерді қабылдады. Кеншілер бірінші таймда есеп ашып, ойын соңына дейін басымдықты қарсыласқа берген жоқ. Қорытынды есеп 2-1. Жеңіс Шахтердің еншісінде. Ақтауда Каспий Астанадан жеңілді. Қарсылас қақпасына жауапсыз 3 гол соққан елордалықтар екінші ойын қатарынан айқын басымдықпен жеңіске жетті. Тараз бен Ақсу ойында 7 гол соғылды. Екі рет есепті теңестірген Нүркен Мәзбаев шәкірттері соңғы минуттарда қорғаныста қателік жіберіп, Ақсу ойыншысы Дамир Мараттың жеңісті голды соғуына мүмкіндік беріп қойды. Қорытынды есеп 4-3. Турнир кестесінде бірінші орында тұрған Ақтөбе Мақтаралмен тең түсті. Руслан Камболов ойының 23-ші минутында есеп ашса, Билал Сибайхи екінші таймда есепті 1-1 өзгертті. Ақтөбе қорғаушысы Әлібек Қасым бұл ойында пенальтиден мүлт кетті. Ал Қостанайда Тобыл Атырауға есе жіберді. Мұнайшылар Тобыл қақпасына жауапсыз 2 гол соғып, маңызды 3 ұпайды еншіледі. Түркістан аренада Тұран Қайратты қабылдады. Джоу Паулоның хитрігінен кейін алматылық команда сенімді жеңіске қол жеткізді. Алаң иелері тек ойын соңында ғана Жұбаныш голын соқты. Есеп 3-1. Қайрат 3 ұпайды қоржындарына салды. Ақтау қаласында футзалдан Олимпиад Қазақстан кубогы мен Супер кубогы өтті. Жаңа маусым алдында командалар Су жаңа халық арена спорт кешенінде тартысқа тола ойындарды өткізді. Суперкубокты сарапқа салған Қайрат пен Аят командалары ойынды тамаша бастады. Бірінші таймда Аят ойыншысы Леандриньо дубль жасап, ел чемпиондарын біраз састырды. Дегенмен тәжірибелі Кака шәкірттері екінші тайм басынан ойын тізгінін өз қолдарына алып, қатарынан Аят қақпасына 4 гол соқты. Соңғы минуттарда руднылықтар есеп айырмасын 1 голға дейін қысқартқанымен, таразы басын теңестіре алмады. Есеп 4-3, Қайрат 7 дүркін Қазақстан суперкубогының иегері атанды. Олимпиад футзалдан Қазақстан кубогында 8 команда 4-2 топқа бөлінді. А тобында Астана, Қайрат, Каспий, Рахмет квартеті болса, Б тобына Атырау, Ақтөбе, Аят, Бәйтерек төрттігі жайғасты. Топтық кезең тартысты өтті. А тобында Қайрат 3 ойында да жеңіске жетті. Ал Рахмет командасы бұл бәсекеде кішігірім сенсация жасады. Кәсіпқой командалар арасында бар болғаны 2-ші маусымын өткізіп жатқан Ақтөбелік команда Астананы 4-3 ұтып, Каспимен 5-5 есебімен тең тартасты. Құрамында 1-1 легионер жоқ, тек қана жергілікті таланттармен жасақталған Рахмет командасы осылайша 2-ші орынмен Қазақстан кубогының жартылай финалына жолдама алды. Ал Б тобында руднылық Аятта барлық 3 ойында жеңілмей, топта 1-ші орын алды. Ал 2-ші орынмен кубоктың жартылай финалына Ақтөбе командасы шықты. Ақтөбеліктер шешуші ойында Бәйтерек командасымен кездесті. Алғашқы таймда 0-3 есебімен жеңіліп жатқан Тарчилоның командасы 2-ші таймда керемет камбэк жасады. 17 жастағы Батырхан Кенжеғали хет-трик жасап, бапкердің сенімін ақтады. Қорытынды есеп 5-4, Ақтөбе маңызды жеңіске қол жеткізді. Төрттік финал желтоқсанның 24-25 күндері өтеді. Жартылай финалда Қайрат пен Ақтөбе ойнаса, Аят Рахметпен кездеседі. Мәскеуде шағын футболдан ардагерлер кубогы өтті. Қазақстан құрамасы да бұл жарысқа алғаш рет қатысып, өз бақтарын сынап көрді. 6 команда 3-2 екі топқа бөлініп, Қазақстан құрамасы Ресей және Жұлдыздар құрамасымен бір топта өнер көрсетті. Бірінші ойында ресейлік ардагерлеріне қарсы жылдам 2 гол соғып, біздің футболшыларымыз ойынды сәтті бастаған еді. Алайда турнирдің 12 дүркін жеңімпаздары есепті теңестіріп қана қоймай, жеңісті голды соғып үлгерді. Қорытынды есеп 8-4, жеңіске ресей футбол ардагерлері жетті. Для нас это первый опыт в таком турнире, и играя со сборной России, нам не хватило опыта, где-то можно было играть отчасти вторым номером до конца матча, но мы не знаю во что поверили, и счет вылился более крупный. Екінші ойында Қазақстан құрамасы жұлдызды футболшыларға қарсы ойынап, ойынды 4-4 есебімен аяқтады. Нәтижесінде голдар айырмашылығы бойынша қазақ футболының ардагерлері топта 2-ші орын алып, 3-ші орын үшін болатын ойында өнер көрсетуге мүмкіндік алды.
Олар жүлдеге таласта Қазақстан аңыздар құрамасымен ойнады. Күтпеген жерден аңыздар қатарына үш гол соғып кеткен еді. Алайда Самат Смақов бастаған жігіттер жылдам есепті теңестіріп ойында өз бақылауында ұстады. Нәтижесінде 10-7 есебімен Қазақстан құрамасы аңыздар кубогындағы дебюттік маусымында үшінші орынға ие болды. Жігітке жеті өнерде аз, ал жеті бірде чемпиондық кубокты еншілеген бақ лигадағы хабарлық жігіттердің бұл жолы бағжанды ма? Нөсерлі жауын астында бас жүлдеге таласқан екінші ұжымның құрамында кімдер алаңға шықты? Екі айға жалғасқан бәсекені әріптесім қорытындылайды. Әу баста бақ лигада бас жүлдеден үмітті ұжым. Қазмедиа командасының жаттығуына арнайы барып, Халадоп аламанының ақтық кездесуіне ойыншылардың дайындығы қандай? Осы сұраққа жауап алдық. Құрметті көрермен, естеріңізде болса, осынан тура 365 күн бұрын дәл осы алаңда біз Қазақстан және Қазспорт телеарнасын жаттығу түсірген болатынбыз. Ендеше бір еске түсіріп алайық. Еске түсіріп алдық, ендеше дәл осы жерде биыл чемпиондық тәжірибеге таласып жатқан Қазмедиа командасының жаттығуы басталып кетті. Бұл кезде соқтық па? Чемпиондық тәжірибеге таласып жатқан командалардың дайындығы әрине көзбен көрдіңіздер. Өте керемет. Демек, жексенбі күні нағыз жасыл алаңдағы шайқас болады. Ендеше, жексенбі күні жеңімпаздың есімін бірге анықтайтын боламыз. Ал жексенбіде не бел, не белбеу кетер кездесу басталар сәтте елорда аспанын қара бұлт торлап, көрермен нөсерлеп жауған жауынға қарамастан сүйікті ұжымдарына қолдау көрсетуге көптеп жиналды. Бақ лига бәсекесінің ерекше тұсы, соңғы турға дейін кімнің чемпион, кімнің жүлдегер болатыны белгісіз еді. Бұл жолы да чемпиондық тәждің тағдыры соңғы ойында шешілді. Журналистер жарысының соңғы кездесуі әдегенен жоғары қарқында басталды. Алға атой салып, Қазмедиа қақпасын торуылдаған Шыңғыс Ерғалиев пен қолғанат Салин мергендіктермен көзге түсіп, хабар жұмына екі гол сыйлады. Бірінші таймда көкжиде келген жігіттер есеп айырмасын қысқартуға тырысқанымен таблодағы есеп өзгермеді. Үзілістен кейін Бақытжан Масақов хабардың есептегі басындығын тағы да ұлғайтты. Дилшат Сырлыбаев есепті қысқартқандай болып еді. Алайда соңғы минутта Елдос Өмірхан қараусыз қалған қақпаға хабардың төртінші голын тоғыта салды. Қорытынды есеп 4-1. Хабар 24-тің 10 жылдығы, Қазмедиаға да биыл 10 жылдық. Осындай үлкен маңызды финал болды. Өлім мен өмірдің ойыны және жеңіске жеттік жігіттер жарады 4-1 Қазмедианы ұту финалда. Бұл үлкен ерлік деп білем. Хабар командасы чемпион атанып қана қоймай, ауыспалы кубокты да бір жола өздеріне қалдырды. Сонымен қоса, үшінші орынның иегері соңғы турда анықталып, MetaRatings.kz командасы қолаға қол жеткізді. Алдағы маусым көп заман қайтан басталады. Бізде футболдан бөлек волейбол бар, алдағы уақытта спорттың басқа да түрлерін қамту жоспарда бар. Алдағы уақытта жалпы басқа да журналистер арасында басқа да әлеуметтік жобаларды қамту жоспарда бар. Сондықтан бақ лига бұл бақ өкілдерінің тимбилдинг платформа достық алаңы болып қала бермек. Чемпионаттың үздік қақпашысы аталымында MetaRatings.kz бағана күзетшісі Сейіл Қожатай топ жарса, үздік ойыншы атағын Қазмедиа сұрмергені Құмарбек Азат қанжығалады. Бақ лига бәсекесінің сенсациялары мен жанкүйерлерді таңдай қақтырған кездесулері жайлы арнайы репортажды алдағы күндері Қазспорт телеарнасынан тамашалай аласыздар. Бас қалада Тартлфест спорт фестивалі өтті. Жарыс бұқаралық спортты дамытып, жастарды дене шынықтыруға баулу мақсатында ұйымдастырылды. Елімізде алғашқы рет өткізілген фестивалдың ұйымдастыру комитетінде бұл күні тыным жоқ. Шақырылған қонақтардың өзі бір сағат бұрын келіп алған. Олардың арасында мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаев та бар. Бұндай жобаларды біз әрдайым қолдауға дайынбыз. Бұл жобаны біз тек осы бір жыл ғана тоқтап қалмау керек деп ойлаймыз. Бұл жобаны келесі жылы да оны арғы жылдарды өткізіп, жыл сайын өткізілетін жоба болса, бұл бүкіл біздің елімізге жас балаларға жақсы серпін береді деп мен сенемін. 9 санат бойынша 650-ден астам адам турнирге тартылып, күш сынасты. Олардың қатарында жасөспірімдер мен 80-нен асқан ақсақалдар бар.
келіп, осында қатынасып, айтыр елге балаларға келе жатқан соларға үлгі болсын деп келдім. Тартылу фестивальге қатысқандардың ең жасы 6 жаста. Ол турнирге 20 рет тартылып, халықты өзіне тәнті етті. Тартылу фестивальді көргесін, соған дайындап өз ұлымды. Мен өзім әскери адаммын, оқу бітіріп, академия бітіріп келдім. Соңында осында Қазақстанда осында іс шаралар өткізіп, келіп қатысып, осыған дайындалып отырмыз. Соған дайындалып өзін көрсетті. Енді өз қойған мақсатына жете алмады, 23 рет тартылатын өз жүргенде. Сол бүгін 20 рет жасады. Сол өзін көрсетті, мен папасын орындады, өзін қойған мақсатына жетті. Бүгінге дейін фестиваль еліміздің 20 қаласында ұйымдастырылды. Осы уақыт аралығында барлығы 12 мың адам бақсындап, нәтижесінде 27 жеңімпаз таңдалды. Енді жалпы саны 180 қатысушы гранд финалда бас жүлдені сарапқа салады. Соңғы қала 20 қаланың ішінде, сонымен әр қаладан 9 жеңімпаз 15 қазанда 180 адам Астана қаласына келеді гранд финалға. Сол жағынан да көп сұрақтар болған. Неге мысалға бір кішкентай қалада, мысалы 100 мыңдық қалада 9 орын болады, ал 2 миллион адам тұратын Алматыда да 9 орын деген сияқты. Енді біз көш жүретілер келесі додаларда, осы чемпионаттарда, фестивальдарда бәрін дұрыстап реттейміз ғой. Айта кету керек, гранд финал жеңімпаздары алдағы уақытта халықаралық ареналарда ел намысын қорғайды. Ал ұйымдастырушылар бұл фестивалды дәстүрлі түрде өткізуге ниетті. Арт-спорт бағдарламасы балалар жылы аясында бастау алған еді. Үкімет тарапынан қаржыландыратын жоба көп балалы аз қамтылған тіпті балаларды дамытуға ақша жұмсай алмайтын отбасылар үшін қуанышты хабар болатын. Алайда бұл жобаның жұмысына халықтың көңілі толмай отыр. Тегін үйірмелер ашылады дегенде әсіресе көп балалы отбасылар бөрігін аспанға лақтырып қуанып еді. Бірақ көп ұзамай көптің қуанышы су сепкендей басылды. Себебі тегін жаттықтыратын арт-спорт жобасы үмітпен басталып, күдікпен аяқталды. Нұрхановтар отбасында 3 бала. Отағасы көлік жүргізуші, жұбайы үй шаруасында. Әр ата-ананың өз перзенті қатардан қалмай барлық бала секілді бос уақытты тиімді, пайдалы жұмсаса деген арманы бар. Ал ол арманын орындау үшін қалта көтермейді. Шамамен отбасыға кіретін табыс 200 мың теңге болса, қолыңызға калькулятор алып есептеп көріңіз. Орташа үйірменің бағасы бүгінде 36 мың теңге деп алайық. 3 баланы секцияға жіберу үшін 108 мың теңге кетеді. Қалған 92 мың теңгеге киім-кешек, азық-түлікті қоя тұрмыз. Ай сайынғы пәтер ақысынан ауыспай. Үлкенім қазір осы барып отырған бокске орап отыр, сол арт-спорттың несін. Бізге сол басында енді осы үкіметтің несінен тегін болады деп айтылған ғой. Олмен қазіргі де осы бағасы енді шынына келсе 3 балаға болса қалтадан ұрады. Соның кесірінен 1 бала барып отыр да, пока әзірге. Уақытша осы үлкеніміз барып отыр. Екі кішкентайымыз үйде. Ешқайға барып отырған жоқ. Жаңағы үйірмелер бар ғой, солардан енді біздер тегін деп енді айта алмайсың ғой. Өйткені деген бәрі де жұмыс істеп отыр, бәрі де не істегесін. Шамалы болса да енді арзан да болса дейміз да. Енді қалтамызға қатты ұрмайтындай қылып. Сол себептен енді соны кішкене болса да үкіметтің көмегі болса, ол кезде енді уже бізге де қиналмаймыз. Жаңағы жеке меншік болса да оларда да шама болса да пайдаларын табады дегендей ғой. Арт-спорт бағдарламасының сайтының да кемшіліктері бар. Халық үйірмеге онлайн тіркеу мүмкін болмай отырғанын айтады. Амал жоқтығынан ата-аналар жеке үйірмелерден тегін емес, ең болмағанда жеңілдік сұрайды. Ал жеке мекеменің басшылары бұл ортақ сомманы әр жаттықтырушыға жалақы, одан қалды үйірмені дамытуға жұмсайтынын айтады. Приходят немало семей. Көп балалы отбасылар келіп жеңілдік сұрайды, себебі олар бір емес бірнеше баласының спортпен шұғылданғанын қалайды. Олардың әрқайсысы үшін айына 20-22 мың теңге төлеп әрине қиын, сондықтан жеңілдік сұраулары да орынды. Одан бөлек әр спорт түрінің жаттығу жабдықтары бар. Балалар турнирлерге, жарыстарға қатысады. Олардың жаттығу залына келіп кетуі де ақша. Біз жеңілдік бергіміз ақ келеді, тегін жаттықтыруға да бармыз. Бірақ біздің де өз шығындарымыз бар. Президенттің қолдауымен балалар жылы басталған бірегей жоба жалғасын таба ма? Қабылдау қай уақытта нақты басталатынын білу үшін көп балалы ата-аналардың өтінішімен арнайы министрлікке бардық. Секциялар мен үйірмелер жұмыстарын жүргізіп жатқанымен әрине ол жерде белгілі бір оқылықтар бар. Оны енді барлықтарымыз көріп жатырмыз. Сол себепті құқықтық нормативті актілерге тиісті өзгертілер енгізіп жатырмыз. Өткені бұл бағдарламаны әрі қарай біз жетілдіру керекпіз. Мәдениет және спорт министрлігі сол бағытта
басқа да өкілетті мемлекеттік органдардың жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қорытындылай келе, шегілі көп жобаға алдағы апта өзгерістер енгізіліп, халық пайдасына шешілет деген үміт бар. Ел туын көкке көтеріп, әнұранымызды шырқататын талабы таудай таланттар көп балалы отбасылардан шығар бәлкім. Бәлкім осы бейнематериалдан кейін арт-спорт жобасы халық игілігіне жұмыс жасайды деген ойдамыз. Айтпақшы, қымбатты көрермен, пара жүзуден де шешімі таппаған мәселе көп екен, оны әріптестеріміз саралап зерттеп көрді. Да, верно, Айбек, вижу цель, не вижу препятствий. Слепые пароплавцы, оказывается, зрячие. Об этом заявил один из столичных тренеров по пароплаванию. В ситуации разбирались наши корреспонденты. Владимир Загородний – бывший государственный тренер по пароплаванию. Пока он занимал этот пост, а это 10 лет, пароплавцы национальной сборной завоевали 23 медали на Азиатских играх. Загородний заявляет, что для того, чтобы медалей было больше, сегодня в паралимпийскую сборную зачисляют спортсменов не инвалидов. Старший тренер у нас немножко неправильно работает, выставляет здоровых людей среди инвалидов, для того, чтобы поехать на чемпионат мира и там отметиться в деньгах. Это неправильная позиция. Получается, что остальные инвалиды именно по зрению не попадают. Нет резона. Вот если будут сборную комплектовать, поедут только эти два сильных, а эти не попадают. Выяснилось, что Саттар Бесимбаев ныне не тренер национальной сборной, и эта должность сейчас вакантна. А на обвинение тренеров сам Бесимбаев ответил так. Да, у меня два спортсмена, которые не прошли международную классификацию. Международную классификацию, которую им дали, допуск дали для участников в Но насколько честно присваивают эти международные квалификации, тоже большой вопрос. Зарубежные коллеги даже посвятили этой теме документальный фильм. В нем бывший главный классификатор Великобритании Роберт Шепард рассказал о фальсификациях в параспорте. Как мне рассказывали, если тренер хочет, чтобы спортсмену поставили определенный класс, то отправляет его на комиссию в страну Южной Европы или Ближнего Востока. Там, наверное, больше прислушиваются к мнению тренеров, чем смотрят на состояние спортсменов. В Казахстанском центре спортивной подготовки для лиц с ограниченными физическими возможностями нам заявили, на республиканских паросоревнованиях все проходит честно. Еще одна проблема казахстанского пароплавания – это недостаток квот на международные старты, заявляют тренеры и спортсмены. Спортсмен-инвалид в идеале должен выступать с равными по возможностям соперниками. Однако в Казахстане все плохо с определением классификации. Полученную в нашей стране классификацию не признают на международных соревнованиях. У меня тоже в планах участия на подобных заплывах, поэтому прошу поддержки от государства. Такая ситуация с квотами сложилась из-за пандемии. Обычно классификацию подтверждают на международных стартах и выдают только на 2 года. У многих срок классификации давно истек. Это и привело к задержке при выдаче квалификаций. Год раньше имели на классификацию 15-20 человек, теперь мы имеем 40 человек. Просто потому, что вот эти 1,5 года не было классификации. То есть на сегодняшний день мы имеем новых спортсменов, да, молодых спортсменов, тех старых, которым у них пришел срок переклассификации. И это вот такой ком, который сейчас вот международный паралимпийский спорт сейчас это все разгребает. В Комитете по делам спорта и физической культуры сообщили, что для решения этой проблемы ведутся переговоры. Мы ведем переговоры с Международным паралимпийским комитетом. Планируем увеличить количество квот для того, чтобы в будущем поднимали наш флаг на Олимпиаде. Тренеры потенциальных паралимпийских чемпионов боятся, что их воспитанники могут оказаться без классификации. Поэтому они предлагают следующее решение проблемы – пригласить международных классификаторов на ближайшие республиканские соревнования. И там же выяснить, кто здоров, а кто нет или притворяется. Динара Акулжанова, Алишер Нурмагомбет, Нурбек Коспанов, Спорт Ревью. 19 международных соревнований, 15 медалей. Это результат молодого теннисиста Алана Курмангалиева за этот год. Копилка наград Алана на прошлой неделе пополнилась бронзой чемпионата Азии. Отметим, Алан Курмангалиев стал первым и пока единственным спортсменом в истории Казахстана, завоевавшим медаль чемпионата Азии по настольному теннису. Сначала мы играли группы, 3 человека в группе. Отыграли группы, потом уже стали играть в основную сетку.
Но в основном все-таки выиграл первый матч и попал в тройку сильнейших на этом турнире. В полуфинале чемпионата Азии среди юниоров и кадетов Курмангалиев уступил японцу Такуми Танимото. Ну а выйти в финал и завоевать золото на международной арене Алан планирует в декабре этого года на юношеском чемпионате мира в Тунисе. Волейболдан ерлер арасындағы әлем чемпионаты аяқталды. 26 тамыз бен 11 қыркүйек аралығында өткен байрақты бәсекеде 24 команда шеберлік байқасты. Әр топтан бірінші және екінші орын алған командалар бірден 8-ден 1 финалға өтсе, үздік нәтиже көрсеткен 3-ші орын алған 4 құрама плей-офф кезеңіне шыққан командалар қатарын толықтырды. Сыннан сүрінбей өткен Бразилия мен Польша және Италия мен Словения жартылай финалда кездесті. Тартысқа толы матчта да Польша мен Италия финалға шығып, чемпиондықты сарапқа салды. Финалда бірінші партияда поляктар жеңгенімен Италия қалған 3 кезеңде қарсыластан басым түсіп 4 рет әлем чемпионы атанды. Ал 3-ші орында Словенияны айқын басымдықпен жеңген Бразилия құрамасы еншіледі. 3 миллион теңге. Әулиеата жерінде ұлттық ат спорт түрлері федерациясының кубогына арналған бәсекенің жүлде қоры бұл. 10 команда барын салған жарыстың финалында қай ұжымдардың жолдары түйісті. Ұлттық спорт дәріптелген дода жайлы сюжетке кезек берсек. 10 команданың үздіктері топтық кезеңде өзара мықтыны анықтап, іріктеуден іркілмей өткен квартет жүлделі орындарды өзара сарапқа салды. Кәсіпқой палуандар додасының алдында өнер көкпарының өрендері жолдастық кездесу өткізді. Жігітке жет өнерде аз деген алматылық және жамбылдық өнерпаздар 5-5 есебімен тең түсті. Біз Әулиеата өнер көкпар командасына шаптық. Біздің қарсыласымыз Алматы командасы, Алматы қаласы командасы. Біздің басты міндетіміз осы ұлттық спорттың дамуына үлес қосу. Яғни біз достық кездесу өткіздік, шоу матч дейді ғой қазір. Сол бір кішкене жастарға үгіт насихат, осы ұлттық спортты қолдап, бізге ұлттық спортқа кішкене көбірек көрермен келсін, көбірек бала шағаларымен алып келсін әкелері деп осындай шоу матч құрастырған болатынбыз. Үздіктер барын салған бәсекеде Жамбыл ауданы құрама командасы 3-ші орынды иеленді. Ал финалда меркілік палуандар Әулиеата жастарына есе жіберіп, 2-ші орынды қанжығаларына байлады. Жарысты ұйымдастырушылар додада көзге түскен көкпаршылар мен сәйгүліктерді ұлттық құрамаға қосу ойда бар екенін атап өтті. Республикалық ашық турнир болып өткізіп жатырмыз. Енді сырттан жалғыз ғана осы көршілес Шымкент қаласының Тұран командасы. Ол енді кәсіби Тұран командасымыз, негізгі өзі бір ауылдың жігіттері ұйымдасып келіп қатысып кетті. Жарыстың жүлде қоры 3 миллион теңгені құрап отыр. Жеңімпаздардан бөлек үздік шабуылшы, үздік қорғаушы, үздік сәйгүлік аталымдары бойынша ақшалай жүлделер табысталды. Шымкентте 3-ші сурдимпиадалық спартакиада өз мәресіне жетті. 4 жылда бір рет жалауын көтеретін жарыста есту қабілеті зақымданған спортшылар 11 спорт түрінен бақ сынады. Олардың арасында Бразилияда өткен 24-ші жазғы сурдимпиада ойындарында ел мерейін үстем еткен спортшылар да бар. Грек-рим күресінен бұл Бразилияда өткен жазғы сурдлимпиада ойындарының чемпионы Қайратхан Шонку мен дзюдодан қола жүлдегер Ләззат Бақтиярова сынды спортшылар Шымкентте өткен 3-ші сурдлимпиадалық спартакиадада бақтары мен баптарын қатар сынады. Спартакиадада Абай облысының намысын қорғадым. Дзюдомен айналысып келе жатқанымыз 8 жыл болды. Биылғы спартакиадада 18 өңірдің 800 спортшысы сынға түсті. Есту қабілеті зақымданған спортшылар дзюдо, еркін күрес пен грек-рим күресінен, футзал, таэквондо, үстел теннисмен армрестлингтен өзара жарысып 150 медаль жиынтығын сарапқа салды. Байтқан кезде басқа спорт түрлерінен шыққандай шектеусіз қалған жоқ. Мемлекеттік тарапынан барлық жағдайлар жасалған паралимпиада спортшылары сияқты, өзіміздің спортшыларымыз сияқты бүкіл мемлекет тарапынан қолдауларға ие. Жыл-жылжыған сайын сурдлимпиадалық спартакиаданың мәртебесі артып келеді. Мәселен, алғашқы спартакиада 2014 жылы Алматы қаласына 5 спорт түрінен өтсе, Ақтөбеде өткен 2-ші спартакиадада спортшылар спорттың 10 түрінен бақ сынады. Ал биыл бұл тізім тағы бір спорт түрімен толықты. Парахоккей федерациясы тірек қимыл қозғалысы зақымданған мүмкіндігі шектеулі балаларға отандық өндірістен жасалған слэш шаналар мен ойын таяқтарын таныстырды. Балалар жылы аясында өткізілген шараға елімізге танымал спортшылар қатысып қолдау білдірді. Бұл жоба аймақтарда парахоккейден балалар секцияларының ашылуына серпін береді. Сондай ақ ата-аналар мен балалардың өзара қарым-қатынасы мен оңалту жұмыстарына қызығушылықтарын да арттырады. Ең негізгі мақсат балаларды бейімдеу, оңалту және өздерін қоғамның бір бөлігі ретінде сезінуге көмектесу, дейді федерация өкілдері.
Біз шананы арнайы ұстағышымен жасаттық. Яғни диагнозы ауыр балаларын шанаға отырғызып, сүйреп жүру үшін ата-аналарына да ыңғайладық. Ойланшы, тірек қимыл аппараты зақымданған бала өздігінен мұз айдынына шыға алмайды. Ал мына шанамен ол айдынға шығып хоккей ойнайды. Бұл бақыт қой. Мұндайды көрудің өзі керемет емес пе? Мұндай форматта ата-ана мен баланың қарым-қатынасы да жақсара түседі. Айта кетейік, Парахоккей Федерациясы слэш шана мен ойын таяқтарын демеушілердің қаржысына жасатқан. Бұл жоба толығымен қолдау тапса, Парахоккей Федерациясы болашақта бүкіл Қазақстан бойынша өз спортшыларын ең төменгі бағадағы құрал-жабдықтармен қамтамасыз ете алады деген сөз. Ал парахоккей ойнаймын деген кез келген балаға слэш шана тегін беріледі. Польшаның Краков қаласында дзюдо күресінен ардагерлер арасында өткен әлем чемпионатының соңғы күнінде ел қоржынына 4 жүлде түсті. Шығыс Қазақстан облысының тумасы Руслан Сейілханов аса ауыр салмақта ел мерейін үстем етіп, алтыннан алқа тақса, 35-39 жас аралығында 66 келіде сынға түскен Мәулен Қожин күміс жүлдегер атан. Дәл осы салмақта белдескен тағы бір жерлесіміз Самат Сәпішев қола жүлдеге қол жеткізді. Осылайша екі қазақ балуаны бір салмақта марапат тұғырында бірге тұрды. Және бір қола жүлдені 60 келіде сынға түскен Дәурен Қожин қоржынға салды. Жалпы ардагерлер арасында әлем чемпионатының дзюдошыларымыз 4 алтын, 5 күміс, 3 қола жүлдемен қорытындылап, дүбірлі додаға қатысқан 60 мемлекеттің арасынан 7-ші орынмен аяқтады. Таиланд пен Қазақстанның дипломатиялық қарым-қатынасына 30 жыл толуына орай Алматы төрінде муайтайдан жарыс өтті. Шаршаланға әуелі 54 салмақтағы таиландтық Кө Чок Чай мен Шәміл Ермағанбетов көтерілді. Отандасымыз 2-ші раундтың 1 минут 51 секундында қарсыласына тамаша соққы дарытып, нокаутпен жеңіске жетсе, Ернат Смағұлов төрешілердің шешімімен Джо Прайяға жеңілді. Ал Әбіл Ғалиевтің жекпе-жегі көрермендерге ерекше әсер қалдырды. Бір-біріне қауіпті соққылар жұмсаған спортшылар алғашқы уақыттан белсенділік танытты. 2-ші раундтың аяқталуына 1 минут 8 секунд қалғанда Әбілдің жойқын соққысына төтеп бере алмаған Наруто тіпті орнынан тұра алмай қалды. Жалпы жексенбілік кеште 7 кездесудің 5-еуінде қазақстандықтар жеңіске жетіп, мықтылықтарын дәлелдеді. Ал кештің басты кездесуінде екі тайландық муайтай шеберлері өзара жеңімпазды анықтады. Осымен 5-ші мәрте Шымкент марафоны жарысы өтті. Таңмен таласа оянып жүгіруге келгендердің арасында қала тұрғындары мен спортшылар, сондай-ақ алыс жақын шетелдіктер мен еліміздің өзге өңірлерінің желаяқтары бар. Қатысушылар алдымен 5 шақырым қашықтықты жүгіріп өтіп, 10-21-42 шақырымдарды да еңсерді. Марафон Әл-Фараби алаңынан басталып, сол алаңда мәреге жетті. Биылғы марафонға 4500-ге жуық адам қатысты. Ең жас қатысушы 10 жаста. Ал үлкені 73-ті алқымдаған ақсақал Мұхамедәлі Жүленбаев. Ал марафонның жалпы жүлде қоры 11 миллион теңгені құрады. Болды, ақымақ енді 73-те болғаннан кейін қандай оңай болады дейіз. Енді біз профессионал емес қой. Денсаулығы үшін осы қатысып жүрміз. Менің жүгіруге қатысып жатқаныма 3 жыл болды. Мен осындай үлкен марафонға бірінші рет қатысып жатырмын. Өзім 5 километр жүгірдім. Өте қызықты өтті. Мен шаршамадым. Бізге берілген уақыт тамам, сүйіншілеп жеткізер жаңалық көп болсын ағайын.